Бүгін Жамбыл облысындағы Отар 40-шы әскери базасының оқу жаттығу алаңында халықаралық армия 2019 әскери ойындары басталды. Оған 10 елдің ең үздік деген әскери жасақтары қатысады. Ойындардың салтанатты ашылу рәсіміне біздің арна тілшілері де қатысты. Қазір оқиға өтіп жатқан жерден тілшіміз Алмас Садуақас тікелей байланысқа шығып ақпаратпен бөлісуге дайын тұр. Алмас, сонымен қайырлы күн дейміз бұл ойындарға. Қазақстан әскерилері қандай дайындықпен келді және қандай жаңалығыңыз бар, бөлісер? Саламатсыз ба, Жамбыл? Жамбыл облысындағы 40-шы отар әскери гарнизонынан хабар таратуға әзірміз. Бізде жағымды жаңалықтар да бар. Бұл өтіп отқан жарыстың өзіндік ерекшеліктері туралы да біраз мағлұматтарды айтамыз. Иә, мына армия ойындары биыл елімізде 4-ші мәрте өткізіліп отыр. Жалпы бұл ойын әлемнің 10 мемлекетінде, соның ішінде Моңғолия, Үндістан, Иран, Қазақстан, Ресей сияқты елдерде өтіп жатыр. Бұған бас аяғы 5000-ға жуық білікті де білімді әскери сарбаздар мен жауынгерлер қатысып жатқан, айта кетейік. Ал отарда басталған салтанатты шеруде Қазақстан Республикасының қорғаныс министрі Нұрлан Ермекбаев жалпы барлық меймандар мен әскери сарбаздарды құттықтады және бұл ойындарда сәттілік тіледі. Елімізде өтіп жатқан іс-шарада әскери оқ атудан шеберлік, радио байланыс маманы және ұшақтарды ұшқышсыз басқару атты сынақтарда 400-ге жуық сарбаздар қатысады. Оған әлемнің 13 мемлекетінен, соның ішінде Венесуэладан, алыстағы Африканың Эфиопия елінен, тіпті Сириядан әскерилер қатысып жатқан, айта кетейік. Дәл қазір менің қасымда осы әскери ойынның бас аяғында жүрген генерал майор, Қазақстан Республикасы құрлық әскері бас қолбасшысының орынбасары, әскери жауынгерлік жөніндегі орынбасары Дәулет Рысқұлбекұлы Оспанов ағамыз тұр. Ал Дәуке, мына енді бүгінгі өтіп жатқан әскери ойындар туралы айта кетсеңіз, біздің әскери жауынгерлердің дайындығы қандай деңгейде? Өте қуантып жатыр бізді. Міне бірінші экипаж, жаңа сіздер көрдіңіздер, бірінші экипаж жарысқа шығып, уақыты 15 минут 38 секундта бітіріп келді. Барлық нысаналарға дәл тигізіп, бізбен қатар жарысқан өзбек экипаждары біраз қалып қалды, олар нысанаға тигізе алмай. Сол үшін сол өздеріңіз көріп тұрсыздар, біздің жауынгерлердің дайындықтары өте мықты, жақсы дайындалып қойғанына өздеріңіздің көздеріңіз жетіп жатыр. Сенем, ары қарай да осындай болатын. Дегенмен бұндай әскери ойындарда, бұған дейінгі өтіп жатқан әскери ойындарда біздің мына артиллериялық биатлон және өзге де сынақтарда біздің сарбаздар өте жақсы білімділігімен, жақсы білімділігімен танылғанын көрдік. Иә, ол рас. Біз бір жылдың ішінде өте жақсы дайындық жүргізіп жатырмыз. Осы былтырдан бастап дайындыққа кіріскен тұғымыз. Күнде де атып, түнде де, бүгін сіздердің наразыларыңызға түнде де атамыз, көресіздер соны. Рахмет сізге, Дәулет Рысқұлбекұлы. Құрметті көрермен, армия ойындары жалғасады. Кешке де, түнде де небір қиын сынақтар болады. Ал біз өз сарбаздарымызға, жауынгерлерімізге тек қана сәттілік тілейміз. Жамбыл, сөз кезегі өзіңізде. Риас, Алмас, сізге рахмет айтамыз. Біз хабарымызды одан әрі жалғастырайық.